Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Әсем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай хрустящий баклажаннан әдемі мерекелік дастарханға ұялмай қоюға болатын керемет қарапайым ғана заттардан тұратын осындай салаттың видео рецептісін ұсынатын боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріңіздер. Қарапайым заттардан әдемі дәмін келтіретін әдемі өзімнің құпия соусымен сіздермен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен осылай баклажанымызды ашып, тазалап, осылай жуып алып, осылай кубиктап турайтын боламыз. Баклажанның сырты ұнамаса, қабығын ашып тастасаңыздар да болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай салфетканың көмегімен баклажандарымызды ең бірінші әдемілеп құрғатып алатын боламыз. Қанша мөлшерде керек, қандай заттар керек, видеоның астына описаниеге қалдыратын боламын. Және де міне осылай жақсылап баклажандарымызды құрғатып алатын боламыз. Енді кукурузный крахмал қосамыз. Ал егер кукурузный крахмал жоқ болатын болса, әшейін онымен де пісіре берсеңіздер болады. Міне осылай керекті мөлшерде кукурузный крахмалымызға осылай жақсылап екі бетін аунатып аламыз. Міне видеода көріп. Ал енді қызып тұрған табамызға осылай аз-аздан баклажандарымызды қуырып алатын боламыз. Аз мөлшерде салыңыздар табаға, сол кезде баклажандарымыз хрустящий, әдемі болып шығады. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай екі бетін қып-қызыл әдемілеп қызартып қуырып алатын боламыз. Міне өте әдемі, керемет болып хрустящий болып шықты. Міндетті түрде жасап жеңіздер. Менің қонақтарым сүйсініп, бәрін тауысып жеп қойды. Өте әдемі шықты. Өзімнің арнайы қолжетімді заттардан соус дайындадым. Керемет болып шықты салатым. Және де міне хрустящий болып, сырты қытырлақ болып, іші жұмсақ болып, әдемі болып пісті баклажандарым. Және де айта кетейін, менің каналымда үй жағдайында жасалатын дәмді тағам түрлері бар. Плейлист бар, сол жерден өзіңізге керекті видео рецептілерді көрсеңіздер болады. Ал енді міне видеода көріп тұрғандарыңыздай қызанағымызды да осылай әдемілеп төртбұрыштап, кубиктап тура болатын боламыз. Және де енді осындай салат листья осында әдемілеп, міне видеода көріп тұрғандарыңыздай төртбұрыштап әдемілеп тура болатын боламыз. Міндетті түрде жасап жеңіздер. Дәмі ерекше, өте әдемі салат болып шықты. Және де енді осылай тарелкамызға әдемілеп салып алатын боламыз, міне араластырып. Осылай әдемілеп тарелкамызға салып аламыз. Және де енді сәндік үшін бетіне осылай творожный сыр немесе осылай брынзаны әдемілеп қойсаңыздар болады. Егер болмаса да салатты ұсына беріңіздер. Менде үйде осындай брынза бар екен, осылай әдемілеп қойдым. Және де міне енді қарапайым заттардан әдемі соус дайындайтын боламыз. Міне соевой соус. Соған міне осындай кетчупты, острый кетчупты, ащы кетчупты осылай қосып, жақсылап әдемілеп, кішкене шамалы тұз қосып, әдемілеп осындай соус дайындап аламыз. Міне дәмі ерекше, керемет болып шықты. Осы соусты дайындап бетіне құйып едім. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай ерекше күшті болды дәмі. Қасықтың көмегімен осылай бетіне әдемілеп соусымызды құйып шығатын боламыз. Кунжут болса, бетіне сәндік үшін кунжут сеуіп қойсаңыздар да болады. Осылай түрі әдемі, дәмі де күшті, керемет салатымыз дайын болды. Видео рецепті ұнаса, WhatsApp желісінде жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Міндетті түрде жасап жеңіздер. Мерекелік дастарханға да қоюға болады. Баршаңызға ас болсын. Видео ұнаса, лайк басып қойыңыздар, комментарийге өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар.